Кейінгі кездері күмістің адам денсаулығына пайдасы бар екендігі жиі айтылып жүр. Бұл тектен тек емес. Күміс адам ағзасына расында да шипа бере алады. Күмісті адамдар бағзы замандардан бері қолданып келеді. Ол тұрмыстың барлық дерлік салаларында пайдаланылады. Одан ақша, әшекей бұйымдар, ыдыстар да жасайды. Қысқасы, күміс өте ерекше металл түрі. Оның сирек кездесетін бірегей қасиеттері де бар. Төменде оны барынша ашып көрсетуге тырысамын. Қажетіңізге жарасын. Мысалы, халық медицинасын алайық. Бүгінде оған қызығушылар көп. Ал онда күміс кеңінен қолданылады. Неліктен деп ойлайсыз? Күмісте қандай шипалық қасиет бар? Оны қолдану ағзаға зиян тигізбей ме деп ойлауыңыз мүмкін. Жалпы, адам ағзасында күміс әрқашанда бар. Әсіресе мида, жүйке жасушаларының ядросында, сүйек ұлпаларында, көздің құбылмалы қабықшасында да көп кездеседі. Ол ағзадағы физикалық процестердің қалыптылығына, органдардың дұрыс жұмыс істеуіне қызмет етеді. Күміс зат алмасуына, қан түзілуіне атсалысады, ағзаны жасартады. Өйткені күмістің иондары жасушаларға тез енеді. Бұдан жасушалардың өміршеңдігіне нұқсан келмейді, бірақ олардың ары қарай бөлінуі шектеледі. Күміс иондары микроағзалардың ферменттік жүйесін зақымдамайды. Сондықтан ол ағзаны зиянды нәрселерден залалсыздандыра алады. Бактерияларға да қарсы тұрып, жарақаттардың тез жазылуына әсер етеді. Күміс адам денесімен әрекеттескенде ағзадағы тоқ күміске қарай бағытталып, сол арқылы аурулар да оған қарай тартылады. Күміс әшекейлер мен сәндік бұйымдар ғана емес, жүйке жүйесінің теңдігін сақтайтын, тітіркенуден, тынышсыздықтан да қорғайтын емдік тұмардың да қызметін атқарады. Мойынға тағылған алқадағы немесе шылдыр шүмекке тағылған жүзік құрамындағы күміс қан қысымын түсіреді. Егер жүзікті сұқ саусаққа тақсаңыз, ол ішектердің жұмысын жақсартып, әжімдердің жоғалуына әсер етеді. Ал оны шынашаққа тақсаңыз, ол жүректі түрлі аурулардан қорғайды. Күмістің тағы да мынандай ерекшеліктері бар. Егер құрамында мыс бар күміс, тер, ылғал тисе, тағы да басқалай сыртқы жағдайлар әсер етсе, ол тотығып қараяды. Ал таза күміс болса, өз құрамындағы күміс сульфидінің әсерімен ғана қараюы мүмкін. Бауырда, бүйректе кінәрат болса да, күміс қараяды. Сондай-ақ, егер азоттық заттар бөлінген жағдайда, күміс керісінше жарқырап, ағара түсуі де мүмкін. Қысқасы, күміс әдемі әшекей бұйым ғана емес, иесін қорғайтын тұмар, диагноз қоюшы, тіпті емші де бола алады. Күмістің осындай ерекшеліктері жөнінде біле жүргеніңізден зияндық жоқ. Авторы Шарипа Төреқұлова.